Барлықтарыңызға қайырлы күн. Мен бүгін сіздерге 3 ақша табу жолын көрсететін боламын. Ол ақша табу жолдарын қолданып сіздер дәл қазір ешқандай ақша салмай ақша таба аласыздар. Сол себепті де видео міндетті түрде басынан соңына дейін көріңіздер. Мен осы видеода сіздерге барлығын басынан аяқ түсіндіріп беретін боламын. Ал енді каналға тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңырауын басып қойуды ұмытпаңыздар. Ең бірінші, бұл жай ғана жаңалық. Дәл қазір ноткоинға pre-market ашылды Bybitте. Яғни Bybitте біз уже ноткоинімізді біз енді Bybitте сата аламыз долларға. Қазір дәл қазіргі цена қатты қымбат емес, бірақ қатты арзан да емес деп ойлаймын. Орташа цена қазір дәл қазір 10 миллион монетаны біз 60 долларға сата аламыз. Әрине дәл қазір тағы да бір минусы бар. 10 миллионнан төмен сата алмаймыз. Әлі сондай. Жақында листинг болады осы Bybitте, сол кезде біз қалағанымызша сата аламыз. Яғни 1 миллион болсын, 2 миллион болсын, 3 миллион болсын. Сол себепті де ноткоиннан жақсы жаңалықтар дәл қазір шығып жатыр. Көргендеріңіздей біз 10 миллион монетаны 60 долларға сата аламыз. Ценалар жай сәл құлады, мүмкін тағы да болашақта өседі. 186 долларға біз 30 миллион монета сата аламыз. Бұл Bybitте pre-market деген жер кіретін болсаңыздар, көресіздер. Мына pre-market торговля деп тұр. Осы жерде ең бірінші өзі уже ноткоин тұр. Ал енді екіншісі Polybox деген бұл тоже проект, бірақ бұл жерде біз ешқандай ақша салмай күніне бір матик таба аламыз. Яғни бір күнде бір матик. Бір матик деген 1 доллардан көп тұрады. Әр күн сайын таба аламыз, бірақ минустары бар. Қазір мен сіздерге барлығын айтып беретін боламын. Ең бірінші, мен Telegram каналымда ссылкасы болады. Сол ссылка арқылы кіресіздер. Одан кейін өздеріңіздің MetaMask кошелектарыңызды қосасыздар. Қосқанда сіздер Binance Smart Chain емес, эфир емес, именно Polygon сетімен. Одан кейін бізге Tier 1-ді тегін береді. Tier 1 деген ол не? Бізге күн сайын жаңа айтқандай бір матик жинай аламыз. Бірақ минусы, өте үлкен минусы, біз әр 5 минут сайын кіріп алып тұруымыз керек. Қазір көргендеріңізде менде 5 минут болды. Басам, мен человек деген басам, одан кейін тракторлар белгілейміз. Все, по идее айналады қазір. И бізге қайттан счетчик басынан бастап кетеді. Яғни қазір мен 5 минуттан кейін тағы да келуім керек. Дәл қазір мен 0.41 матик жинадым. Маған бір күн болды, бірақ өздеріңіз білесіздер, түнде жинай алмайсың, но қол бос емес кездер болады. Сол себепті де мен әлі минимальный сумманы жинаған жоқ. Минимальный сумма бұл жерде қанша? Минимальный сумма бұл жерде бір матик, яғни бір матикқа жеткен кезде біз шығарыламыз. Комиссия 0.02 матик. Бір матик, яғни примерно 2 күнде жинауға болады деп ойлаймын. Басқа нәрселер істеп жүріп. Дәл қазір, дәл осы проект ссылкасы менің Telegram каналымда болады. Біріншісі бұл. Ал енді екіншісі fishing jump деп аталады. Бұл жерде біз балық аулап монета жинаймыз. Әр балық аулағанымыз үшін бізге монета береді. Ол монетаны кейін долларға айландырамыз. Долларды шығарып ала аламыз. Бірақ қазір өзінің нюанстары бар. Тоже қазір айтып беретін боламын тағы да. Дәл қазір біз осылай көтереміз. Тура осылай просто монеталар жинаймыз. Қазір қараңыздар, мен қанша монета жинадым. Міне көргендеріңізде мен 450 монета жинадым. Тағы да түсем. Одан бөлек эфир, USDT деген сияқты монеталарды алуға болады, бірақ мен қазір тизер ала алмаймын. Көргендеріңізде мен монеталарды ала алмадым. Монеталарды алуға бізге баф керек. Бафты қалай алу керек екен мен дәл қазір сіздерге айта алмаймын, себебі өзімде қатты түсінбедім. Одан бөлек бұл жерде осындай букстар бар. Ол букстар үшін біз ол букстарды алу үшін осындай билет алуымыз керек. Ол билет ақша тұрады. Сол себепті де қажет емес деп ойлаймын. Енді қараңыздар, бізге ақшаны шығару үшін бірінші диамант керек. Міне осындай кристалдар керек. Ол кристалды біз қаяқтан аламыз? Ол кристалды біз осы майнерден аламыз. Майнерден бөлек достарымыз шақырып аламыз. Әр шақырған досымызға 8 кристалл береді. Көргендеріңізде мен біраз достар шақырдым. 387 кристалл жинадым. Одан бөлек алдында мен тоже осы проекттен ақша шығарғам. Ақша шығып тұрған. Енді қазір 1 доллар шығарып көретін болам. Вывести басамыз. Менде көргендеріңізде 0.9 доллар. Яғни 1 долларға жетпей тұр. Мен өзімнің монеталарымды сатам. Мен көргендеріңізде 10 000 монета бізде 0.1 доллар болады. Мен қазір саттым. Енді вывести басамыз. Менде 1 доллар бар. И вывод басамыз. Көргендеріңізде бізге 350 алмас керек. Басамыз. Чекинг кетті. Бұл жерден ақша тез түсетін. Қателеспесем, бір 10-15 минутта түсіп қалу керек. Әрине түсетін болса, бірақ алдын көргендеріңізде мен жіберген 0.1 долларларының барлығы түскен. Менде вывод кетті. Көргендеріңізде 3 рет 0.1 доллар шығарғам, барлығы түскен. 1 доллар әлі енді ғана шығардым. Қазір көреміз. Ал енді үшіншісі M-Crypto деп аталады. Бұл проектте біз просто заданиялар орындаймыз. Заданиялар қалай? Заданиялар қиын емес. Бұл жерге кіріп біз қателеспесем, әр задания біткен сайын осындай монеталар ала аламыз. Тағы да Play Now басамыз. Play Now басқан кезде бізге заданиялар шығады. Заданиялар осында приложение скачать етіп, осы приложениені осынша уақыт ойнау деген сияқты. Мысалы, қараңыздар, Black Smash
жарный деген. Осы проектті біз әр минутына бізге 21 монетадан береді. Осы проектті біз 1320 монета жинай аламыз. Тоже 2800 монета жинай аламыз. Әр минутына 45 монета береді. Яғни осы приложение ішінде скачать етіп алып 1 минут тұрсақ, бізге 45 монета береді. Әр минутымызға береді. 6 монета береді, 19 монета береді. Әр түрлі қиын емес. Play Now басасыздар, сіздерді Play Marketке лақтырады. Play Markеттен скачать етесіздер. Ешқандай қиындығы жоқ. По идее. Маған түсті ау деймін. $1 көргендеріңізде келіп түсті. Но көргендеріңізде алдындағы проекттен ақша шығып тұр. Одан кейін бұл жерде жаңағыдай заданиялардың барлығын біткеннен кейін ақша шығарасыздар. Тоже ақша қалай шығады? Ақша Redman деген жерге келесіздер, USDT-ні басасыздар. Бұл жерде 9700 монета жинасаңыз, сіз $1. 9700 монета негізі қиын емес. Заданиялар, мысалы 4 задания соңына дейін орындайсыз, 5 задания соңына дейін орындайсыз, уже сізде $1 болады. Мен қазір шығарып көремін. Бұл жерге Gmail почтамызды жазамыз, яғни именно Binance-қа тіркелген басамыз, confirm. Бұл жерден 48 сағат ішінде ақша түседі, бірақ ақша 100% түседі. Негізінде бұндай проекттерден өте ұзақ уақыт кетеді. Жақсы сумма жинау үшін ең дұрыс вариант дәл қазір именно криптода үлкен хайп болып жатыр. Сол себепті де крипто проекттерді істеген дұрыс деп ойлаймын. Алдында сіздер білетін болсаңыздар, менде тоже крипто проекттер болған. Мысалы қазір көргендеріңізде ноткоиннің өзінен $200-300 дейін жинаған балдар бар. Менде қазір одан бөлек тоже видеолар бар. Міне қарасаңыздар, соңғы проект тоже крипто проекттер. Оның алдындағы екі проект тоже крипто проекттер. Крипто проекттерден жақсы жинауға болады, бірақ дәл қазір шығара алмайсыздар ақшаны. Мысалы 1 ай немесе 2 ай күтулеріңіз керек.